ходить на работу, если ты серьезно болеешь, смысла нет, Гульнас. Білмейм, бұл салғырттық пәлде жұмыстаны айырып қалам деген қорқыныш па негізі? Осылай соңына дейін жүре беретін адамдар шыны керек көп. Армысыз ба? Здравствуйте, в эфире 7 News. С вами Арстан Балтин и Гульнас Ауданбаева. Каков уровень безработицы в стране? Кто может помочь с трудоустройством? И есть ли вакансии для людей с ограниченными возможностями? Об этом и не только скоро. Поговорим с нашим экспертом в студии. Дождитесь ответов на вопросы. Генерал Нұрлан Жоламановқа Ресейдің әскери шенділері араша түспек. Істі болған шекара қызметінің бұрынғы басшысы жайында оның туған ағасы эксклюзивті сұхбат берді. Қарағанды облысында 15 жасар бала пойыз астына түсіп, екі аяғынан айырылды. Жеткіншектің мүгедек болып қалуына туыстары дәрігерлерді кінәлайды. Егер де аяғын сол кезде алып кетіп, мұзға сақтаса, баланың аяғын сақтап қалуға мүмкіндік болар еді. Семейде сарышынаға яз көп қабатты үйді жылусыз қалдырды. Жылу келіп тұрған үйдің жүзге жоқ тұрғындары неге дірдектеп отыр? Головкин король. Гена король. Бокс короліне әншілердің махаббаты толастар емес. Қарағанды облысы Жаңарқа ауданында мектеп оқушысы Асылхан Смайылов пойыздың астына түсіп мүгедек болып қалды. Туыстарының айтуынша дәрігерлер баланың бір аяғын темір жолға тастап кеткен, ал екіншісін кесіп тастаған. Бірақ істеріне салғырт қарамағанда Асылханның аяғын аман алып қалуға болар еді деп қынжылады. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Жасөспірім Асылхан Смайылов қарындасын мектептен алып келе жатып, мына темір жолдың үстінен әдеттегідей жүгіріп өте шығамын десе керек. Алайда аяғы тайып, жүйткіп келе жатқан пойыздың астында қалған. Жоғары жылдамдықпен келе жатқан пойыз басқан кезде баланың бір аяғы бөлініп, сол темір жолда қалады. Ал екінші аяғының сүйектері үгітіліп кеткен. Дәрігерлер әбігерленіп жүргенде оқушының екінші аяғын оқиға орнында ұмытып кеткен дейді куәгерлер. Балгуниктар бәрі скорый шақырғанда, скорыйдың келмей қалған. Келмей қойғаны. Сондықтан скорый баланы алып кетеді да, аяғын тастап кетеді темір жолға. Егер де аяғын сол кезде алып кетіп, мұзға сақтаса, баланың аяғын сақтап қалуға мүмкіндік болар еді осы Макажанова больницасымен. Қарағандылық дәрігерлер Асылхан Смайловтың өте ауыр халде жеткізілгенін айтады. Әбден қансырағандықтан жеткіншектің жаны қыл үстінде тұрыпты. Ну, учитывая, опять же, полученную травму. Науқас бізге түскенде жағдай ауыр болған, оның үстіне шок күйінде есеңгіреп қалған. Біз бар қолдан келген шараны жасадық, сонымен қатар қанды көп жоғалтқан. Дәл қазір жағдайы әлі де ауыр деп есептелінеді. Ал Асылханның анасы Балдырған Смайылова баласының тірі қалғанына шүкіршілік етеді. Қайғы жұтқан ана темір жол бойында осындай оқиға жиі болатынын айтады. Себебі оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ететін арнайы өткел жоқ екен. Акиматтан балалардың болашағы үшін бір қауіпсіздік шарасын қолданса екен деймін. Себебі өйткені үйде мектеп оқитын екі бала бар, екі сіңлім бар. Олар ол бала шок алған, уже мектепке барғысы да келмейді. Енді Асылхан Смайыловқа арнайы протез салуға тура келеді. Ал темір жолдан оқушылар әлі де өтіп жүр. Қайғылы жайт бірнеше рет тіркеліп жатқанмен биліктің бас ауыртып жатқаны шамалы дейді. Мүгедек болып қалған оқушының туыстары. Индира Жылқайдарова, 7 News, Қарағанды облысынан. Шекара қызметінің бұрынғы басшысы Нұрлан Жоламанов тергеу абақтысында болған уақытта соққыға жығылуы мүмкін. Осылай деп хабарлаған генерал Жоламановтың туған ағасы Сатыбалды Жоламанов 7-ші арнаға эксклюзивті сұхбат берді. Оның айтуынша шекара қызметінің экс-басшысы 2004 жылы құны 200 миллиард ақш доллар болатын контрабандалық тауардың жолын кескен. Ал оның бұл ерлігі бақталастарына ұнамады дейді Сатыбалды Жоламанов. Ну что у Нұрлана есть? Нұрланда жинаған дүниесі де жоқ. 40 жыл ішінде кеңес үкіметіне Ресейге, одан кейін отаны Қазақстанға адал қызмет етті. Мемлекет берген пәтерде тұрып келді. Коттедж де жоқ. Сот залында түріне қарасам, оны ұрған сияқты. Бет-аузы ісік. Біз он ағайындымыз. Онымызда қант диабетімен ауырамыз. Жүрегіміз нашар.
Орынбор қаласынан арнайы келген Сатыбалды Жоламанов, інісі Нұрлан Жоламановтың Ресейдегі бұрынғы әріптестері, қазірде лауазымды қызметтерде отырған генералдар мен полковниктердің Нұрсұлтан Назарбаевқа жолдаған үшбу хатын ала келіпті. Онда офицерлер Қазақстан президентінен істі өз бақылауына алып, ақ қарасын айыруды өтінген. Ал шекара қызметінің бұрынғы директорына қатысты кезекті сот процесі ертең жалғасады. Оған қылмыстық топ құрды және аса ірі көлемде пара алды деген айып тағылып отыр. Ал бүгін Алматыда әуе апатынан қаза болған шекарашыларға арналған естелік кітаптың тұсаукесері өтті. Қайсар рухты қырандар деп аталатын жинаққа марқұмдардың өмірбаяны, суреттері, олар туралы айтылған естеліктер мен жыр толғаулар топтастырылған. 600 данамен таралған қалың кітап қаза болған 27 боздақтың жақындары мен әріптестеріне таратылды. Ұрпаққа ұмытылмас мұра болатын жинақты Тұрғанбек Стамбековтың жұбайы Сәуле Стамбекованың анасы Фатима Шыңғысова құрастырып шыққан. Алғашқыда 370 бет болып қатталған жинақ биыл екі есе ұлғайтылып, төрт тараумен қайта басылды. Келіп жатқан өлеңдер әлі де толастамайды. Көбісі сыймай қалған, ағайындар кейбіреулер естімей қалған, солардың естеліктерін бәрін түгел жинақтап қайтадан биылғы жылы қайтадан сол тоғанай баспасынан 675 бет қып, екі есе қып көбейтіп, толықтырып қайтадан басып шығардық. Еске салайық, шекарашылар мінген Ан-72 ұшағы 2012 жылдың 90 айында апатқа ұшырады. Шымкент маңында болған әуе апатынан ұшақтағы 27 шекарашы түгелдей қаза тапқан болатын. Бүгінгі шарада қатысушылар сол оқиғаны еске алып, марқұмдардың рухына тағзым етті. Семейде төрт қабатты үйдің тұрғындары 40 градусқа жуық аязда дірдектеп отыр. Қаланың темір жолы ықшамауданында орналасқан 50-ге жуық баспана иелері үйіміз сарышұнақ аязда пана болмай кетті деп шағым айтады. Бірақ жылу келіп тұр. Тиісті мекемеде жұмысымызды атқарып отырмыз дейді. Ендеше халық неге тоңады? Үйлерін тастап туған туыстарын жағалап кеткен семейліктер жайында тілшіміз баяндайды. Қабат-қабат киім, қалың тон, жылусыз қалған пәтер иелері тұмшаланып жамбағуда. Қыс басталғалы тұрғындардың шаңырағынан шаттық кеткен. Өйткені жылытқыш құралдарын пайдаланғанымен үйдегі ауа температурасы 10 градустан асқан емес. Соның салдарынан пәтерге жүргізген жөндеу жұмыстары еш кетуде. Мы вот уплотнитель, утеплитель, все, что возможно, сделали. Пол утеплили, вот он, специально покупали. Стены утепляли от подъезда. Невозможно холод, потому что вот потрогайте, они чуть живы. Жылудың жетіспеушілігінен баспананың терезе жақтауымен қабырғалары көгеріп кеткен. Қыстың көзі қырауда. Тұрғындар 2-3 күннің бірінде жедел жәрдем көмегіне жүгініп отырғандарын айтты. 2013 года. Мына суық пен сыздан менің балам 2013 жылдан бері ауырады. Бар қаражатымызды жұмсап Алматыға апардық. Қазір баланы мүгедектікке рәсімдеп жатырмыз. Бірінші дәрежелі демікпе. Оған мынадай суық пәтерде тұруға болмайды. Тұншығып қалады. Тұрғындар шу көтерген соң бұл жерге жылу мекемесінің өкілдері де жетіп келді. Атқамінерлердің мәлімдеуінше үй жылыту маусымына толық дайындалмаған. Пәтердегі мардымсыз жылуға 10 жылдан бері жөндеу не тазарту жұмыстары жүргізілмеуі себеп болуы мүмкін екен. Үйді технический подвал дейміз. Узел управления қажетті құралдармен жабдықталмаған. Себебін анықтау бізге сондықтан қиындық туғызып тұр. Алайда расчеттермен қарап көреміз. Мәселенің мәнісін білу үшін тұрғындармен бірге бізде пәтер иелері кооперативіне бас сұқтық. Алайда кооператив басшысы орында болмай шықты. Слесардың айтуынша ол жырға айналып тұрған жылуды айтуға әкімшілікке аттанып кеткен. Сондай ақ төрт қабатты баспананың жылу жүйелеріне ағымдағы тазарту жөндеу жұмыстары жүргізілген жеткізді. Кто виноват? Кто топит, тот виноват. Кім кінәлі, кім жағы отыр сол кінәлі. Олар өз кінәлерін мойындағылар келмейді. Одан кейін кінәнің бәрін пәтер иелері кооперативіне артып қояды. Ол баспанада жер төлемен бірге жылу жүйесіне арналған тиісті құрылғылар да бар. Тіпті жылу құбырларымен қоса есептегіш те бар. Барлығы бір қалыпты. Бұл үйге жылу қаланың орталық қазандығынан тартылған. Жылу мекемесі басшылары қазандық еш ақаусыз толық күшінде жұмыс істеп тұр деп мәлімдеді. Ал тұрғындардың не себепті тоңып отырғанын қалалық әкімшілік мамандары арнайы тексерістен кейін анықтамақ. Ұлан Нұрахметов, Әділет Ақажан, 7 News, Семейден.
Шымкенттегі зообақта тағы да хайуанаттардың өлімі болды. Бұл жол арыстан мен маймыл құрбан болыпты. Қызметкерлердің айтуынша, оның екеуі де кәріліктен көз жұмған. Мәселен, маймыл 34 жыл өмір сүріпті. Негізі бұл хайуанаттың өмір сүру ұзақтығы 25-30 жыл төңірегінде дейді, ал арыстан 26 жыл жасаған. Аң патшасы орта есеппен тек 20-25 жыл көлемінде ғана тіршілік ете алады деп отыр қызметкерлер. Енді зообақтағы 4 арыстанның басы біреуге қысқарып қалды. Комиссионның түрде скристе жасаған кезде, жаңағы ішінде ашып көрген кезде, оның жаңағы өкпесінің жармайғанын, сондай әрі қартайғандығын тісінің, сол бәрі анықталды. Міне биологический карта менің қолымда тұр міне. Оның ішінде сол келтірілген данныйдың бәрі көрініп тұр. Ал зообақ директорының орынбасары хайуанаттардың біртінде бөлексеге айналып бара жатқанына қатты алаңдайды. Қатаң тексеру жүргізу керек дейді. Айтуынша аңдардың бұлайша қырылуы кейбір жағдайда жасырын қалып қояды. Мұхтар Мұхамеджан күні кеше ғана арыстан мен маймылдан бөлек тағы 7 бас тиін құрбан болды дейді. Сөйтіп 3 айда зообақта 17 бас хайуан көз жұмды дейді. Ешқандай сөзге сенуге болмайды. Тек қана мемлекеттік органдар шынайы байсалды тұрғыда бұны жаңаға қабылдап, байсалды бір тексеру жүргізу керек. Аштықтан өлді ме, қарамағаннан өлді ме, кәріліктен өлді ме, жаңаға осының бәрін тексеріп, шынайы жүргізу керек деп есептеймін. Себебі үш айда осынша хайуанның өлуі, мұның өзі бір тенденцияның, бір ортақ бір себептің бар болуы мүмкін екенін көрсетіп тұр. Еске сала кетсек, зообақтағы аңдарға қатысты айғай алғаш рет көтеріліп тұрған жоқ. Бұған дейін аюдың өз қонжығын жеп қойғандығы туралы айтқан болатынбыз, бірақ қонжықтың өздігінен ғайып болғанына күмән келтірген зообақ қызметкерлері тиісті тексеру тағайындауды талап еткенін де жарияладық. Зообақ директорының орынбасары өткен айларда төрт арқар мен маймылдар және қызыл кітапқа енген тырналар көлді, бірақ оның да себептері анықталмады деді. Биыл Қазақ хандығының 550 жылдығын қарсаңында Кенесары ханның басын елге қайтара аламыз ба? Бұл сауалға бүгін орталық коммуникациялар қызметіне келген ғалымдардың біреуі ғана жауап берді. Тарих ғылымдарының докторы Хангелді Абжановтың айтуынша, Кенесарының басын қайтару ғалымдардың қолынан келуі екі талай. Мемлекеттік деңгейде шешілу тиістейді ол. Бұған дейін ғалымдар Ресейден талай мәрте іздеп таппаған да белгілі. Тарихи деректерге сүйенсек, сатқындықтың құрбаны болған Қазақ батырының басын 1847 жылы қырғыздар орыс билеушілеріне сыйға тартқан. Қазіргі уақытқа дейін Кенесарының басы қай жерде сақталып тұрғаны құпия. Мәскеуге не білдім мә? Жоғарыда омбыдағы, томбыдағы, кемеровдағы басқа бір кішкентай қорға түсіп кетті ме? Оның әр жағы қолға сатметрш деген сатметр деп версия Гохранды жатқан шығар. Өйткені Гохранға кірген дүниені белгі шығару алу ол қияметтің қияметі. Ол үшін ғалымдардың мәртебесіне жете бермейді. Ол үшін мүмкін мемлекеттік деңгейде келісім жүру керек шығар. Енді әзірге бүгінгі күнгі жағдай осындай. Тарихшылардың болжамына қарасақ, Кенесары ханның басы Ресейдің мемлекеттік құпия қоймасында сақтаулы. Оның ішіне отаны ғалымдар кіре алмаймыз деп ашығын айтуда. Сондықтан енді жоғарғы билікке үміт артып отыр. Ары қарай 7 News-ті жаһан жаңалықтар жалғайды. Студияда Зайнұр Байжігіт. Кеш жарық. Рахмет, Гүлназ. Вашингтон мен Мәскеу арасында жаңа дау-дамай туындады. Америка Федералдық тергеу бюросының айтуына сенсек, олар Ресей сыртқы барлау қызметі үшін тыңшылықпен айналысқан топты анықтаған. Іске қатысты бір ресейлік азамат тұтқындалды. Ол Евгений Буряков. Белгілі болғандай сезікті Внешэкономбанктің Манхэттендегі филиалында жұмыс істейді. Қаржыгер Ресей санкция және салдары деген сөздерді ғаламторда теріп, барлаушылардың күдігіне іліккен. Оның екі сыбайласы Игорь Спорышев және Виктор Подобныйға іздеу жарияланды. Екеуі де Құрама Штаттардан елге кетіп қалған, бірақ құзырлы органдар оларды тұтқындай алмас еді. Өйткені екеуі де дипломатиялық қызмет атқарады. Ресей тарапы іске қатысты әзірге ешқандай мәлімдеме жасаған жоқ. Күрттердің пешмарга әскери жасақтары жеңістерін тойлауда. Олар Түркияға шекаралас Сирияның Кобани қаласын ланкестерден азат етті. Ислам мемлекеті экстремистік тобы шаһардың 90% бақылауға
бақылау орнатқан болатын. Бүгін күрттердің пешмерг әскери жасағы Каньякуда жотасында жеңіс туын желбіретті. Олар Ақыш бастаған халықаралық коалиция әуе күштерінің қолдауымен шаһар үшін 4 ай майдан жүргізген. Сүйінші хабар тараған бойда Түркияның Диябақыр қаласында мыңдаған күрт көшеге шығып, ән айтып, би билеп жеңістерін тойлады. Ал Индонезия жағалауында құлаған Air Asia ұшағының негізгі корпусын судан алып шығу жұмыстары уақытша тоқтады. Мұны елдің әскери теңіз күштерінің контр-адмиралы Видода мәлімдеген. Іздеу құтқару шарасын тоқталуына күн райының жайсыздығы себеп болып отыр. Соңғы екі күнде ешқандай жолаушының мәйті табылған жоқ. Су ағысы қатты. Бұл сүңгуірлердің жұмысына кедергі келтіріп отыр. Сондықтан қолбасшы операцияны тоқтатып, құрлыққа қайтуға нұсқау берді. Оның айтуынша, Яван теңізінде жатқан ұшақ корпусының тергеу жүргізуге еш қажеті жоқ, бірақ онда жолаушылардың мүрделері жатуы мүмкін. 1998-нің 28-сінде апатқа ұшыраған Air Asia әуе компаниясының көлігі 162 адаммен ұшып шығып, апатқа ұшыраған болатын. Әзірге тек 70 адамның денесі табылды. Айдарым соңда тағы бір ақпар. Ақштың солтүстік шығысында ақ түтек бұран үдеп тұр. Салдарынан 4 бірдей штатта төтенше жағдай енгізілген. Олар Нью-Йорк, Нью-Джерси, Коннектикут және Массачусетс. Ауа райын болжаушы мамандардың айтуынша аймаққа қалындығы 1 метр қар жауып, сағатына 120 шақырым қашықтықпен жел соғады. Сондықтан биліктегілер тұрғындарға алыс жолға шығуға тыйым салып отыр. Қоғамдық көлік қатынасы да тоқтатылған. Күн райының қолайсыздығынан талай жолаушы діттеген жеріне жете алмай әлек. Бүгін 7000-нан астам ұшақ сапарға жіберілген жоқ. Тәрсенбі күні ұшып шығуымыз керек еді, бірақ бүгінгі және ертеңгі рейстердің бәрі кейінге қалдырылыпты. Ауа райының оңалуын күтуден басқа амал жоқ. Мектептерде бастауыш сынып оқушылары сабаққа бармады, мемлекет қызметкерлер үйлеріне ерте қайтарылған, кейбірі қар құрсауында қалудан қорқып, алдын ала қамданып, дүкендерге лап қойды. Сөрелердегі азық түлік, су, шырақ және қар күрейтін құралдарды талап әкеткен. Бүгінге мен Айдарым досымен аяқтайым, сөз кезегін өзіңе берем. Рахмет, Зайнұр. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бизнес иелерінен жинайтын міндетті мүшелік жарна мөлшерін 50%-ға төмендетті. Оған сәйкес орта деңгейлі кәсіпкерлер 158560 теңгеден, ірі бизнесмендер 1910 теңгеден бастап жарна төлейді. Бұл бағаны бір ауыздан ұлттық палатаның екінші съезіне жиналған делегаттар бекітті. Қолданыстағы заңға сәйкес бекітілген градациялар икемсіз болып қалды. Бірінші съезден кейін біз үкіметпен осы жөнінде кеңесіп, нақты мөлшерді кешегі жиында бірігіп бекіттік. Ал ірі кәсіпкерлерді екі санатқа және ішінара әрқайсысын 4 пен 6 санатқа бөлдік. Шағын бизнес иелері мен мүгедектер мүшелік жарнадан босатылады. Мұнымен қоса съезде Қазнекс Инвест ұлттық агенттігі акцияларының бір бөлігі осы ұлттық палатаға берілуі мүмкін деген болжам жасалды. Атамекеннің басқарма мүшесі Рустам Жүрсіновтың айтуынша, Қазнекс Инвест қазақстандық экспортқа қолдау көрсетіп, сырттан инвестиция тартуға ықпал етуі мүмкін. Айтқандай, ұлттық палатаға өлдегі Атамекен деген аты қайтарылды. Президент Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясына бірқатар міндеттер жүктеді. Ал оның орындалуын партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбекке ерекше тапсырды. Қазір дағдарысқа қарсы түрлі іс-қимыл жоспарлары бекітілген белгілі. Олар негізінен жаңа жұмыс орындарын ашу, халықты жұмыспен қамтуды көздейді. Басталған істі қарапайым халыққа түсіндіру, жетесіне жеткізу билік партиясының басты міндеттерінің бірі. Дағдарыс деп қарап отырмай, күн көрістің қамын жасау керек деп ескертті. Шағын және орта бизнеске аса көңіл бөлу керек. Барлық жағдайын жасап жатырмыз. Несиені беріп жатырмыз. Мүмкіншілік бизнес ашуға барлық жағдай жасалды тез арада. Қандай кедергілер бар, барлығын алып жатырмыз. Енді осыған байланысты жаңа бизнес пайда болу керек. Индустриялық бағдарламаның төңірегінде. Жаңағы ұрлы жол бағдарламасының төңірегінде, жолдың төңірегінде, үй салудың төңірегінде, жаңағы коммуналдық шаруашылықты жөндеу төңірегінде барлық жерде бизнес пайда болу керек. Бір партия мүшелері жалпы сіздің жолдауыңыз саяси кеңесте болған үлкен жауапкершілік ретінде қабылдады. Сол себептен
бір адам ретінде біздің партияластарымыз енді осы бағдарлам қадалауына үлкен күш алады деп сендіремі сізді. Сондай ақ бүгін Нұрсұлтан Назарбаевтың қабылдауында Астана велокомандасының бас менеджері Александр Винокуров те болды. Ол елбасына Тур де Франс бәйгесінде бірінші келген клубтың жейдесін сыйға тартты. Кездесу барысында мемлекет басшысына велокоманданың жетістіктерін жеткізді және шабандоздардың алдағы әлемдік додаларда үздік атанатындығына сенім білдірді. Ал қазақстандық боксшы Геннадий Головкин тағы бір бене баянның басты кейіпкер атанды. Бұл жолы ел мақтанышын отандық поп жанрының жұлдыздары Әлбек Аман мен Жека да Винчи әніне арқау еткен. Ал ән Гена Король деп аталады. Еске сала кетсек, бұған дейін Геннадий Головкиннің жекпе-жектеріне тәнті болған америкалық рэпер Марио Руиз ән жазып бейнебаян түсірген болатын. Ол жерлесіміздің Марко Антонио Рубиомен өткен жекпе-жегінің алдында жарық көрген. Енді міне 21-ші ақпан күні Монакода өтетін Мартин Мюррей кездесудің алдында кезекті бейнебаян көрерменге жол тартты. Осылай Головкин туралы әндер шыға беретін түрі бар. Ары қарай Арстан Балтин эфирдің королі сөз алады. Наш Геннадий 3G самые лучшие друзья. Итак, я продолжаю, подхватываю эстафету. И снова здравствуйте. Вот главная тема уходящего дня. Подробнее о них сразу после рекламы. Через десятки лет после окончания Великой Отечественной войны потомки нашли своего героического деда. Мир не без добрых людей, вот все-таки весь нашла нас. Количество мест ограничено. Понимаете, эта больница необходима как ничто другое. В Караганде, в единственном на всю область хосписе, идут сокращения. Почему Усть-Каменогорск остался без трамваев? Пришлось пешком идти до больницы добраться. И вот сегодня простоял, подсказали, хорошо, что нет трамвая. День памяти и скорби. Весь мир сегодня вспоминает жертв Холокоста и 70-летие освобождения Освенцима. В эфире 7 News, с вами Арстан Балтин. В Алматы сегодня огласили второй приговор известной лесбиянке. Доказано, что отбывающая срок за убийство своей гражданской жены Александра Ли совершила еще одно убийство. Пока наш корреспондент Сергей Ким выходит на связь со студией, чтобы рассказать о судебном процессе, я напомню, что Александра Ли прославилась на всю страну под псевдонимом Каролина Кан 2 года назад. Тогда она сыграла первую в Казахстане нетрадиционную свадьбу. Снимки этого события облетели весь Казнет, а весной прошлого года стало известно, что девушка своими руками задушила гражданскую жену Кристину Чернышову. Итак, подробности сегодняшнего процесса нам расскажет Сергей Ким, он уже готов. Здравствуйте, Сергей. Что за новое убийство и кто новая жертва? Здравствуйте. Это убийство произошло более чем за полгода до убийства Чернышовой. Просто известно о нем стало позже. Александра Ли нанесла 6 ножевых ранений своей знакомой Бибигуль Мамбековой во время протокольным языком распития спиртных напитков на съемной квартире. Хрупкая на вид Александра расчленила свою жертву и с помощью Руслана Пака и Алжаса Нуркенова вывезла тело за город. Произошло это в сентябре 2013 года. Вот что говорит сестра погибшей. Же когда в морг приехала, я беременная на 9-м месяце была, я приехала туда, там моя сестра на часть, вот ее головы даже не было. Я когда приехала, у нее было головы, просто тело лежало. Я сразу сказала, я посмотрела на татуировку, сказала, это моя сестра. Пак и Нуркенов оказались на скамье подсудимых за сокрытие преступления. Сергей, а каковы мотивы убийства, известно? По показаниям убийцы, якобы Мамбекова скрывала от нее ребенка. Правда, вызванные свидетели эту информацию опровергли. Дело в том, что Александра бросила своего малыша вскоре после рождения у дальней знакомой и порвала с ними связь. Кульминацией сегодняшнего дня стало оглашение приговора. Окончательно к отбытию наказания Ли Александре Георгиевне определить 20 лет лишения свободы в исправительной колонии общего режима. И окончательно Нуркенову Олжасу Амангазиевичу назначить 1 год 7 месяцев лишения свободы Пака Руслана Асалбековича признать виновным по статье 363 Уголовного кодекса и назначить 1 год 3 месяца лишения свободы.
Остается напомнить, что за убийство Чернышовой Ли получила 15 лет лишения свободы. Новый приговор – это совокупное наказание за два убийства. Студия. Сергей, спасибо. Врачи от Ираловской области борются за жизнь заразившегося менингитом нефтяника. 23-летний парень находится в реанимации в стабильно тяжелом состоянии. В больницу он поступил вместе с 42-летним рабочим, который позже скончался с вахтового поселка Тенис Жиловойского района. Пострадавший находится в реанимации и получает необходимое лечение. Он поступил с жалобой на головную боль, рвотой и повышенной температурой. Состояние оценивается как стабильно тяжелое. Еще двое мужчин, которые проживали в одной комнате с погибшим и пострадавшим, отправлены в больницу вахтового поселка и сейчас находятся под наблюдением врачей. Начато расследование. В Караганде сокращают количество мест в единственном хосписе на всю область. Сотрудники больницы боятся остаться без работы, но не это главное. Большинство пациентов в медучреждении бездомные, и они не хотят умирать на улице. Подробнее в следующем материале. Я не знаю, что делать вообще, я в отчаянии. За мной ухаживала моя сноха, у нее межпозвоночная грыжа. Она не может за мной сейчас ухаживать, сына у меня нет. Любое движение Галине Дашко дается с большим трудом. Для нее уход медперсонала – единственное спасение. Да и родственники тяжело больных людей нуждаются в этой больнице, как в воздухе. Она сухая, она чистая. Обед придет, придет ужин, придет завтрак. Понимаете, эта больница необходима, как ничто другое. Хоспис открыли в 1992 году, первым в Казахстане. Сейчас по области он единственный. 20 коек здесь занимают онкобольные с последней стадии заболевания. Остальные 30 мест предназначены для инвалидов, одиноких стариков и бездомных. Одним словом, те, кто нуждается в помощи медработников. А персонал тут подбирается годами. Мы просто считаем, сидим, считаем, как оставить, кого сократить, кого куда передать. И будем, конечно, разговаривать с клиниками, чтобы все сотрудники были трудоустроены. Наша задача такая – никого не оставить без внимания, никого не выбросить за борт. За бортом никто не останется, уверяют в управлении здравоохранения, по крайней мере, пациенты. Финансирование коек сестринского ухода будет распределено между двумя организациями. Половина госзаказа перейдет одной из городских больниц, где вскоре откроется подобное отделение на 50 мест. Больница при обществе Красного полумесяца, она не закрывается. Они тоже будут продолжать лечить больных, и хосписных, и в том числе тех, которые нуждаются в сестринском уходе. Единственное, значит, то, что, естественно, объем финансирования будет уменьшен. О том, по какому принципу будет распределяться бюджет для больниц, чиновники здравоохранения не сказали. Но, скорее всего, большинство коек руководству хосписа придется финансировать самим и сделать эти места платными. Луиза Манбаева, Айзада Агильбаева, Еркиулан Тойболдин, 7 News, Карагандинская область. В Усть-Каменогорске уже второй день не ходят трамваи. Причину, по которой город лишился старейшего общественного транспорта, никто не знает. Люди вынуждены часами простаивать на остановках, несмотря на сильные морозы. Бахтияр Даркеев разбирался в ситуации. Новость о том, что Усть-Каменогорск остался без трамвайного сообщения, застала жителей города врасплох. Многие узнали об отмене пассажирского транспорта от журналистов. Такие морозы, вот я сейчас вся уже продрогла. Она этот... Никак не... Два раза уже проехал на автобусе, и денег уже не хватает. Пришлось пешком идти, до больницы не добраться. И вот сегодня простоял, подсказали, хорошо, что нет трамвая. Сегодня стало известно, что общественный транспорт не ходит в нескольких районах города. Причина, по словам представителей трамвайного парка, в обрыве проводов. Неполадки устраняются. Люди работают сейчас из последних сил, грубо говоря, да, то есть... Можно даже назвать так, что да, я рискую своим здоровьем. Потому что на таком морозе, вы сами понимаете, вам любой контактник с любой организацией, которая занимается контактными проводами, скажет, что это просто ну, нереально. Да. А вообще во всех организациях, по большому счету, за исключением, естественно, экстренных случаев, такие работы в такие морозы просто-напросто запрещены. Сначала рассматривалась версия, что ЧП произошло из-за сильных морозов. Однако позже полицейские установили, обрыв трамвайных проводов спровоцировали сразу три аварии. Во всех случаях автомобили снесли бетонные опоры. Один из водителей скрылся с места ДТП. По данному ДТП сотрудниками полиции в отношении водителя малогабаритного автобуса маршрутного был составлен протокол по 610 статье Административного кодекса Республики Казахстан. Это нарушение установленных правил безопасности дорожного движения. В управляющей компании подсчитали нанесенный ущерб. Это около 6 миллионов тенге. Также сообщается, что восстановить трамвайные линии здесь планируют уже к завтрашнему дню.
Бахтияр Заркеев, Севен Ньюс, Усть-Каменогорск. Штраф за жизнь с протянутой рукой. В Алматы решили наказывать всех тех, кто назойливо пристает на улице к прохожим. Для этого полицейские даже организовали специальный рейд. Оказалось, что среди просящих милостыню можно нередко встретить и вполне работоспособных. Наш алматинский корреспондент Дамира Смаилова выясняла, что именно подталкивает людей идти на попрошайничество. Оразгуль Нурымбетова не попрошайка, но относится к той категории граждан, кто назойливо пристает к прохожим на улицах. Она – гадалка. Своим делом женщина занимается уже несколько лет. На вырученные же деньги кормит четверых детей. Я работала на разных работах, в любом месте, где меня были согласны взять. Но сейчас у меня есть проблемы со здоровьем после рождения четвертого ребенка. С тех пор не могу поднимать тяжести. А на другую работу меня не берут. Здесь я сижу пару часов в день. 1000 заработаю, 2 заработаю. На это я и живу. А вот еще один герой материала – Ерлан Мусанов. Он инвалид. Каждый день мужчина просит милостыню возле городской мечети, чтобы хоть как-то заработать на жизнь. У меня 4 сына и 8 дочерей. Всех их надо содержать и кормить. Я бы не сидел здесь, если бы такой инвалид, как я, был кому-то нужен. Два разных человека – две разные судьбы. Но наказание для обоих одинаковое. Штраф за назойливость и попрошайничество. Теперь это 5 МРП. В лучшем случае. В худшем – арест на 5 суток. Хотя есть и некоторые привилегии. Инвалиды первой и второй группы их не освобождают, а просто идут навстречу им. Судьи. Пенсионеров не освобождают от административного наказания. К ним тоже идут навстречу по разным обстоятельствам. Назвать точную сумму штрафов, поступивших в казну государства за дни рейда, в отделе пока не могут. Также неизвестно и количество нарушителей. Единственное, что удалось выудить у страж порядка, это то, что в среднем в день попрошайки могут заработать до 20 000 тенге. Дамира Смаилова, Мадиу Розалиев, 7 News, Алматы. По статистике, количество безработных в Казахстане по-прежнему на высоком уровне. За 4 последних года это число удалось сократить всего на 20 000 человек. Так, по информации статагентства, в стране насчитывается 458 000 людей, не имеющих работы. Трудоустроенных стало больше – 6 651 000. Увеличилось число экономически активного населения. Бизнесменов у нас свыше 9 миллионов. О ситуации с теми, кто заинтересован пополнить ряды трудоспособных, мы спросим у Лауры Абжановой, руководителя отдела управления занятости и социальных программ города Алматы. Здравствуйте, Лаура. Скажите, кто может получить работу через управление занятости? Это безработные граждане, которые ищут работу, которые официально зарегистрированы в городе Алматы. Они могут обратиться в органы занятости города Алматы, встать на учет в качестве безработного, и районный отдел занятостных программ проведут с ним именно работу по социальной поддержке безработных, в том числе и трудоустройству на постоянные рабочие места. А какие вакансии вы можете предложить соискателям, в числе которых могут быть и инвалиды? Все вакансии у нас размещаются на сайте Министерства здравоохранения и социального развития Республики Казахстан. На этом сайте есть портал «Работа», где размещены вакансии по всей республике в разрезе регионов. Там любой безработный может самостоятельно выбрать себе вакансии. Скажите, а сколько человек зарегистрированы в управлении занятости Алматы и сколько из них инвалиды? В течение 2014 года у нас по городу Алматы в органы социальной защиты, в органы занятости обратилось более 6 000 безработных граждан. Они официально стояли у нас на учете. И из них более 500 человек у нас являются люди с ограниченными возможностями. Лаура, спасибо. В студию уже пришла Жанна Алпазбаева. Жанна, слышала, социальной занятостью озабочена в соседней стране?
Да, Рустан, Россия на пороге безработицы. И если сейчас ситуация более или менее стабильная, нетрудоустроенных всего 5%, то в скором времени экономика страны может пойти вниз. Соответственно, россияне могут остаться без работы, предупреждает первый вице-премьер Игорь Шувалов. Однако власти к такому сценарию уже готовы. На борьбу с надвигающейся проблемой выделено 58 миллиардов рублей или почти миллиард долларов. Это вдвое больше, чем в кризисные годы. По словам Дмитрия Медведева, средства будут направлены на организацию временной занятости людей, которые уже потеряли работу или находятся под риском увольнения. К другим темам. Лондонская биржа подняла стоимость голубых фишек на косе. По итогам прошлой недели 6 из 8 бумаг продемонстрировали хорошую динамику. В лидерах разведка-добыча Казмуна и ГАЗ с 15% роста, а также КСЛ и Казминералс. Сегодня по итогам торгового дня на казахстанской фондовой бирже эти бумаги показывают стабильность. Аналитики связывают текущую ситуацию с хорошей динамикой на зарубежных площадках. Акции вышеперечисленных компаний растут на фоне новости о выплате больших дивидендов. Размер обязательных членских взносов для бизнесменов Казахстана снижен. Об этом сегодня сообщили в Национальной палате предпринимателей. Если раньше субъект среднего бизнеса ежегодно должен был платить от 160 МРП, а это более 300 тысяч тенге, то теперь размер ставок составит всего 80 месячно расчетных показателей. Крупный бизнес также будет платить на 89% меньше. Отмечу, малое предпринимательство освобождено от уплаты взносов до 2019 года. О курсе валют напоследок. Доллар пока стабилен после роста накануне. Евро поднялся на 2 тенге, рубль напротив опустился. А у меня на этом все. Спасибо, Жанна. Всего доброго. Сегодня весь мир отмечает Международный день памяти жертв Холокоста и 70-летие освобождения Освенцима. В Польшу на церемонию памяти съехались бывшие узники концлагеря со всей Европы. Сергей Гергель продолжит. Все ужасы Второй мировой мир помнит и по сей день. Сегодня исполнилось ровно 70 лет с момента освобождения советской армии узников концентрационного лагеря Освенцим, расположенного на территории Польши. Сюда приехали те, кто выжил в застенках лагеря смерти Аушвиц-Биркенау. Именно так именовался Освенцим в документах нацистской администрации. За 4 года здесь было истреблено в общей сложности 1,5 миллиона людей, подавляющее большинство из которых – евреи. В Москве накануне Международного дня памяти жертв Холокоста чествовали ветеранов Великой Отечественной войны и выживших в немецком концентрационном лагере. Вот как вспоминает этот день 70 лет назад ветеран. Самое главное, нас поразили люди, которые кричали что-то, и когда мы подошли ближе, бросились к нам. Это были скелеты, которые обтянуты были полосатой одеждой, грязные. В крови. Зверства, творившиеся в лагере, были обычной практикой для нацистских врачей. Здесь широко практиковались медицинские эксперименты и опыты. Заключенных искусственно заражали малярией, гепатитом и другими опасными заболеваниями. Также на совершенно здоровых людях проводили хирургические операции. Таким образом, медики Третьего рейха повышали свои квалификационные навыки и профессионализм. Среди спасенных было 180 детей. 52 из них не было еще 8 лет. Они уцелели, потому что были оставлены для медицинских экспериментов лагерных врачей. Бывшие узники концлагеря, которые пережили издевательства, голод и каторжный труд, говорят только об одном, чтобы в будущем такого никогда и нигде не повторилось. Сергей Гергель, 7 News. Поистине исторический подарок в год празднования Великой Победы получила семья из Кустаная. Через десятки лет после окончания Второй мировой войны потомки узнали о многочисленных подвигах и наградах своего деда. А Нурбек Байбатыров все это время считался пропавшим без вести. Кроме этого, стали известны подробности гибели и место захоронения офицера-панфиловца. О том, кто помог восстановить хронологию событий, о людях с большим сердцем и переплетении человеческих судеб в материале Надежды Полинко. В доме Адильгали Суисинова целая галерея из фронтовых фотографий отца. О нем сын бережно хранит память до сих пор. Говорит, когда-то папа рассказывал, как на его руках в день окончания войны в 45-м погиб боевой товарищ. Офицеры панфиловской дивизии отмечали победу. Вот, и с Байбатыровым они, когда вышли погулять, с леса их обстреляли немцы. Тогда, значит, отца задело в бок,
получил ранение, а Байбатыров получил ранение в живот, и он на месте скончался, на руках. Вот. И это у меня в памяти осталось. Больше о фронтовом друге отца ничего. Тогда мужчина обратился в Центральный архив Минобороны Казахстана. Там выяснилось, а Нуарбек Байбатыров имеет наградной лист. Говорит, нашлись данные о звании и о месте жительства бывшего солдата. Мир не без добрых людей, вот, чтобы все-таки весь нашла нас. Да, вот такие добрые люди, которые эту весть нам принесли. Благодаря им, вот, да, вот теперь как бы мы хотим объявить всему миру, что дед наш все-таки прошел достойно, действительно приближал со всеми, наряду со всеми солдатами, со всеми воинами эту победу, вот, не жалел себя. До этого момента Ануарбек Байбатыров считался пропавшим без вести. Супруга и дочь в последний раз видели его в 1944 году. В 1944 году он переехал на краткосрочный отпуск. Мне было 5 лет. Вот. Я помню, как он заходил, вот, в чем был одет. Но черты лица не очень помню. Побыл он, его привезли на УАЗике. Вот, у Ленина была же вот такая машина. Вот это. Ну и весь колхоз собрался, всем было интересно. Вот приехал Байбатыров, Ануарбек. Столько радости. Ну, это радость ненадолго. День Победы для этой семьи – дата памяти и скорби. Кроме трагической гибели Ануарбека Байбатырова, 9 мая омрачено и смертью его супруги. Она скончалась в тот же день, спустя 59 лет, так и не узнав о геройских заслугах своего мужа. Он отмечен такими орденами, как Орден Славы. Знаете, этот орден присваивается только за личный героизм и мужество. Кавалеры 2 орденов Отечественной войны, 1-й и 2-й степени. Имеет орден Красной Звезды. Также за освобождение Ленинграда. Да, есть у него медали за отвагу. Это такой солдатская медаль за оборону Ленинграда. Известно, что Ануарбек Байбатыров похоронен в братской могиле в Прибалтике. Именно там панфиловец встретил свою главную победу и смерть. В ближайшее время семья планирует посетить памятное место. Надежда Полинко, Владимир Крикун, 7 News. Трое студентов погибли на железнодорожных путях, пытаясь сделать селфи на фоне приближающегося поезда. Где и как это произошло, спросим у нашего интернет-обозревателя Айгуль Жамаловой. Коллега, слушаем тебя. Спасибо, Арстан. Все произошло на севере Индии во время празднования Дня Республики, пишет издание Times of India. Четверо друзей собирались посетить мавзолей Тадж-Махал. По пути у них родилась идея сделать снимок, который собрал бы в соцсетях множество лайков. Например, селфи на фоне приближающегося поезда. Для этого ребята стали фотографировать себя стоя на путях. Один из них фиксировал все со стороны. После трагедии он объяснил полицейским, что пытался предупредить парней, но те настолько увлеклись съемкой, что не успели вовремя спрыгнуть с опасного участка. А вот другому любителю экстрима и селфи повезло чуть больше. Его спас удар ноги машиниста из приближающегося поезда. Молодой человек тоже счел самострел на фоне железнодорожного транспорта весьма оригинальным. Видео набрало небывалую популярность, а парень, надеемся, уяснил урок. Другому парню чуть не стоил жизни снимок на фоне забега быков. Отмечу, подобное развлечение регулярно устраивается в США. В нем может принять участие любой желающий. Свое бесстрашие решил продемонстрировать и Кристиан, который снимал все происходящее на видео. На первых кадрах идет обратный отсчет, и все, казалось бы, спокойно. Но на самом деле к ним уже направляется стадо разъяренных быков. Заметим, это автор начинает бежать, сломя голову, и чудом спасается. Но намного красочнее выглядит снимок этого действия со стороны. Кстати, данное фото прославило парня на всю Америку. Во время подготовки этого обзора я наткнулась на множество роликов, где люди пытаются сделать экстремальное селфи. Кто-то залезает без страховок на небоскребы, кто-то прыгает вниз моста. Только от одного просмотра захватывает дух, но я все-таки надеюсь, что данный интернет-тренд не будет подхвачен казахстанцами. Арстан? Такие опасные селфи все больше набирают популярность. Спасибо, Айгуль. До свидания.
Уникальные артефакты хранятся в Павлодарском доме географии, самым древним экспонатом сотни миллионов лет. Благодаря им ученые выяснили, что на территории нынешнего Северного и Центрального Казахстана простиралось море. Однако редкая находка вынуждена храниться по коробкам и тесным стеллажам. И все потому, что у общественников нет собственного помещения. Аида Хамзина с интересными подробностями. Этот необычный стол пополнил этнографический фонд Дома географии совсем недавно. Предмет мебели из Кот-д'Ивуара доставлен посылкой в Павлодар. Специально для коллекции его подарил выходец из Западной Африки, сварщик по имени Якуба, ныне живущий в Нидерландах. Оказалось, что и в далекой Европе знают о местных общественниках. Может быть, это семейная ценность была. Мало ли, может, человек от сердца оторвал. Бывает же такая мебель, которая от деда, от отца передавалась. Это выясним. Экспонаты в Доме географии отовсюду. Только одна библиотека насчитывает около 2000 старинных книг о путешествиях, более 20 национальных атрибутов из разных стран. Есть даже вулканическая бомба. Всего 10 коллекций, среди которых уникальные артефакты, собранные в экспедициях. Нам очень сильно, я хочу сказать, повезло. Потому что мы попали на такое место, которое было просто усыпано вот такими окаменелыми моллюсками, которых называют брахиоподы. И на самом деле мы, конечно, собрали большую коллекцию. Павлодарские исследователи считают их уникальной археологической находкой, которая в свое время пролила свет на историю края. Было выяснено, что на территории нашей области было море около 600 миллионов лет назад. И вот как раз таки самые первые обитатели – это и есть эти самые брахиоподы. Конечно же, потом впоследствии они изменяются, они развиваются. На территории Павлодарского прииртышья ходили жирафы, носороги, мамонты и олени. Археологи до сих пор находят их останки. Но сотрудники Дома географии ценные экспонаты вынуждены хранить в коробках и небольших стеллажах. Показать уникальные коллекции тем же школьникам и студентам у них нет возможности. Угол в университете, предоставленный им безвозмездно, слишком тесен. Аида Хамзина, Артем Кохан, СВ Ньюс, Павлодар.